Мансұрдың каналына қош келдіңіздер. Келдіңіздер. Біз бүгін мынандай секретный заттар ашамыз. Ол блин-блан емес, ол құпия Пакеттер. Пакеттер. Иә, достар, бұл секретный пакетики деп айтылады. Бізде это блинбак емес, осының ішінен бізден әртүрлі ойыншықтар шығады. Достар, міне, Аяла мен Мансұр Желтый. пакеттарды бөліп алды. Бірдей қылып, енді қазір ашып жатыр. Кімнен қандай зат шыққанын бірге көреміз. Кәне, Аяла, не ол? Мынау деген не ғой? Мынаны қарасаңыздаршы. Сенде не шықты? Вау! Мынау Мансұрдан. Мынау не өзі? Білмеймін, прикольный зат екен. Мынау бізде тыкваға ұқсайды. Или булочка ма? Ол мынау атады. Түсінбедім. Кәне, сал қолыма. Күшті екен. Мынау Ал келесі баклажан, пакет. мынау баклажанға. Дұрыс айтасың, баклажан. Иә, иә, иә. Ал келесі пакетті ашамыз. Кола бар ма екен ішінде? Ал бізде балалар келесі пакетті Ол ашып жатыр. Маған Келесі пакетте. Аяла, не шықты, Аяла? ух ты. Ух ты! Аяладан мынандай. Мынау не? А, мынау деген булочка. А, Булочка немен, майонезбен ба, бірдеңемен сияқты, білмеймін. А этот, этот, анау этот крем чизбен. Иә, ал Мансұр, сенде? Кола. А, жоқ. Мансұрда лимонад шықты. А, иә, иә. Қандай Иә. лимонад па? Ух ты, білмеймін, бір лимонад какой-то сенен шықты. Мынандай. Міне. Достар, міне. Мансұрдан мынандай Мансұрдан ашы. лимонад шықты. Ал бізде кезек фиолетовый затта. Балалар фиолетовыйды ашып жатыр. Фиолетовый пакетикті. Ол не, Мансұр? Кәне? Хинкалиға ұқсайды. Хинкали ғой, иә, дұрыс, хинкали. Міне. Аяладан ананас па, мынау не зат, или батон нан ба, Аяладан сондай бірдеңе шықты. Мынау Аяла, сенен ылғи нандар шығып жатыр ғой, қарашы. Мансұр артынан айтайын ба? Так, Аяла мен Мансұр енді қызыл пакеттарын ашып жатыр. Қызыл пакеттарынан не шығады екен, көрейік. Мансұрда тағы да фиолетовый бірдеңе шықты, кәне. Мынау не? Білмеймін. Білмеймін, түсініксіз бірдеңе шықты Мансұрдан тағы да. А сенде ше? Мынау немене? Аяладан прикольный розовый бір зат. Мынау бір зайчик па, бірдеңе. Дай. А, кока Ал, шықпай. енді келесі пакетті ашамыз. Сенде неге фиолетовый шыға береді, Мансұр? Тағы да мынандай фиолетовый шықты. Аяла, сенде не шықты? Булочка. Аяладан ылғи нандар шығып жатыр ғой, булочкалар. Булочка. Сары заттар. В основном көбінде. Енді тағы да или розовыйсын кесек. Давай розовый кесіңдер. Розовый пакетті кесіп жатыр балалар. Менде Аялада а, жоқ, ол басқаша екен. Мына Аялада былай, а А, сенікі басқаша. Бұл да бір нан, нан бұл да. а печенька. Печенькаға ұқсайды. Аяладан мынандай зат шықты. Мынау не екен бізде? Мынау не зат? Мынау не? А, мынау пирог. Иә, Яблочный пирог мынау, достар, міне Жоқ, бетінде. вишневый. Алма бұл, вишня емес. А. Міне, достар, алманың пирогы. Так, қалды. Келесі бізде балалар көк пакетті ашып жатыр. Көк пакетімізден не шығады екен, көрейік. Менде кукуруза шықты. Кәне. Мансұрда мынандай жүгері шықты. Мансұрдың заттарына қосып қояйық. Аяладан не шығады Маған екен? да мынандай не сияқты мынандай. Аяладан тоже лимонад шықты, кәне. Мансұрда девчачий сияқты. Иә. Ой, Міне. маслоға ұқсайды ғой. Или майға ұқсайды, иә. Кәні, қызым, көрсетіп алайын. Міне, мынандай Аяладан шықты. Бұны мына Аяланың заттарының арасына қосып қоямыз. Так, енді балалар бізде күлгін пакетті ашып жатыр. Кімде қандай зат шығады екен, көреміз. Чипсы. Чипсы. Көзі бар чипсы, иә. Чипсы Мансұрдан. Мынандай чипсы. Рифленый. Маған печенье. Рифленый шықты, иә. Маған печенье. Аяладан печенье шықты. Чипсы. Енді қандай пакет ашасыңдар, иә? Мынау рифленый чипсы. Мына жерде екі зат. Екі зат па екен? Мына жерде. Ал аша ғой. Аяла, сен де бір қызыл пакетіңді аш. Менде қақты. Қандай зат шықты? Міне. Мында екі зат. Бұл. Екі Мынау зат. Аяла, Мансұрда шыққан Мансұр, пончик қой мынау. мынау. Мынандай Жоқ, пончик Мынау шықты. общий, мынау общий. Ал Аяладан мынандай шықты. Мынау да бір печенька сияқты, булочка Менде сияқты. екі зат шықты ғой Аха. сразу. Және Мансұрдан мынандай тоже напиток шықты. Міне, былай қойып қояйық Мансұрдың заттарын. Давай мама ашық. Келесі, Давай. келесі оранжевый түс. Мынаны ашайық. Мына жерде екі зат бар ғой. Да? Мына жерде де екі зат. Күшті ғой, аша ғой. Тағы да бутылка ма? Очки. Кәне. Тағы да екі зат. Кәне. Вау! Ну, такой много. Мансұрға тоже пончик. Мынандай шапкасы бар. Және тағы да мынандай Мансұрда Мындай уже напиток үш шықты. напиток. Менде сонда неге екі зат шығады? Білмедім. Сразу. Міне, Мансұрдың заттары мынаның Қалай барлығы. болады сонда? Ал сенен не шықты, Аяла? Сен ашпадың ба, не? Аштым. Кәне, сенен не шықты? А, мынау Аяладан очки емес, мынау креветки ғой, қызым. Креветки, ортасында котлетасы бар. Ой! Міне. Фиолетовый. Фиолетовый енді. Ал енді фиолетовый түсті ашыңдар. Аз қалды, иә? Неше пакеттерің қалды? Төрт, төрт пакеттен қалды. Мынау бұл редиска, балам. Сенен шыққан. Иә, редиска бұл. А маған мынандай осьминог көп. Иә, Аялаға мынандай осьминог шықты. Мансұрға редиска шықты. Келесі пакеттеріңді ашыңдар. Міне, Мансұр мынанша пакетті ашып тастады уже. Давай, Мынау Аяланың давай көк, пакеттері. Мансұр. Тағы да Кәне, бұл не? хинкали тағы да. Иә. Мансұрға тағы да хинкали түсті. Мынау бізде жаңағы түсті. Бірақ мына цветі Кәне, кішкене Аяла. басқалау. Вау, Аялаға тоже мынандай жаңағы Мансұрдікіндей А, напиток түсті, міне. Ал балаларда соңғы пакеттер қалды, аз аздан. Аяла, сенен не шықты? Тағы да нан сияқты бірдеңе шықты ғой Аяладан. Ух ты. Кәне. А менде мынандай Яйцо, да? менде Аяладан булочка шықты тағы да. Мансұрда яйцо. Менде тост, мынандай черный хлеб и мынандай А, авокадомен иә, иә, намазано. иә. Намазано Тостер, и этот, қара нан, мынандай, авокадо, сосын сосын қосылған. жұмыртқа қосылған екен. Мынау Мансұрдың заттары. Келесі. Қызыл шай. Мына жерде менде екі зат, ура! О, сыр мен не Колбаса. сосиска сияқты. О, содан кейін пара ғой бұлар, сондықтан екі зат түскен ғой. Жоқ, былай пара. Иә, былай да пара. А Мансұрдан шықты, иә? Иә. Мынау Мансұрдан жұмыртқа шықты, Аяладан сосиска мен сыр шықты. Ал келесі пакеттардың астында. Сенде тағы да екі зат па? Сенде екі зат па? Жоқ. Менде бір. Менде мынандай шықты. Бұл не екен? Бұл сенде нан, батон нан. Өрілген батон нан Мансұрдан шықты. Менде біреу қалды. Ал Аяла, Менде вообще жоқ. кәне, Аяладан не шығып жатыр? Аяладан тоже осындай Менде тағы да мынандай шықты. печенька. Менде Печенька тағы да ма, мынандай нан ба? шығады. Соңғы пакеттарды ашып жатыр. Пакетіміз бітті. Екеуінде де бір-бір пакеттар қалды. Кәне. Мынау білмеймін. А, мынау макарон ғой. Мынау андай не макарон? Шпинат қосылған жасыл макарон сенде, Мансұр. Сенен не шықты, Аяла? Балық. Мансұрда, Аялада мынандай балық шықты. Достар, міне, осындай заттар шықты. Қазір көрсетіп жіберейін. Міне, мынаның барлығы Аяланың заттары. Маған, например, ұнады. Өте күшті заттар шықты. Саған, сендерге ұнады ма заттар? Иә. Мынау барлығы Мансұрдың заттары. Кішкентай қуыршақтармен ойнағанға күшті екен. Кішкентай кішкентай ойыншықтар, ойыншықтар. Распаковкаларың өздеріңе ұнады ма? Иә. Ал онда достарыңмен қоштасамыз ба? Иә. Ал достарыңмен қоштасыңдар. Келесі Сау видеоға дейін. болыңыздар. Біздің Достар. каналымызға лайк пен подписка басыңыз.